вы свои обязанности исполняете. Если у вас вопросы, руководства нет, вызовите руководство. Еліміз тәуелсіздік алғалы 135 банк жабылған. Бұл әрине аз көрсеткіш емес. Қазірдің өзінде 9 мекеме таратылу алдында тұр екен. Осы орайда, егер банк жабылып қалған жағдайда несиесі бар азамат оны әрі қарай төлей ме деген сұрақ туындайды. Егер банк жабылып қалған жағдайда, жаңағы қарыз алушы банктің қарызын ары қарай жалғасты қайтара береді. Қалай десеңіз, себебі банкпен жаңа қарыз алушының ортасында келісім шарт жасалады ғой. Ол банк жабылғаннан кейін оның активтерін басқа банкке өтетін болса, сол банк бұрынғы келісім шарт негізінде төлетуге міндеттейді. Жалғастырмаған жағдайда олардың үстінен жаңағы кредиттік тарихы бұзылуы мүмкін. Сонымен қатар тарату комиссиясы олармен жұмыс істеуі мүмкін, яғни сот арқылы олардан қарыздарын талап ету, немесе кепілге қойылған заттарын сот арқылы сату жүруі мүмкін. Банк лицензиясынан айырылған жағдайда біздің салымшылар қам жемесе болады. Өйткені Қазақстан депозиттерге кепілдік беру қоры осы біздің салымшылардың салымдары бойынша кепілдік береді. Жинақ депозиттері бойынша 20 миллион теңгеге дейін кепілдік беріледі. Басқа депозиттер бойынша 10 миллион және де шетел валютасында 5 миллион теңге көлемінде кепілдік берілген. Айта кетейік, бүгінде еліміздің депозиттерге кепілдік беру жүйесіне 20 банк кіреді. Тек санаулы мекемеге ғана босақтандыру шаралары жүрмейді. Сондай-ақ әр салым түрі бойынша төленетін өтем ақша арнайы бекітілген максималды сомадан асырылмайды. 2022 жылдың 1 наурызына қарай депозиттерге кепілдік беру жүйесіне қатысушы банктердегі жеке тұлғаларға тиесілі салымдардың жалпы жиынтық көлемі 13,7 триллион теңгеге жетті. Осы жылдың басындағы көрсеткішпен салыстырғанда өсім 331 миллиард теңгені немесе 2,5% құрады. Жеке тұлғалардың шоттарының саны да өсуде. Жыл басынан бері жаңадан 3 миллион шот ашылды. Егер банк лицензиясынан айырылса, қор оның салымшылар алдындағы міндеттемелерін өз жауапкершілігіне алып, салымшыларға өтем төлейді. Өтем төлеу банк лицензиясынан айырылған күннен бастап 35 жұмыс күні ішінде басталады. Ал қандай жағдайда несиені төлемеуге болады? Мысалы, борышкер дүниеден өтсе, жақындарына қандай жауапкершілік артылады? Онда да міндеттеме 6 айға тоқтатылады. Мұра ашылғанға дейін. Егер мұра ашылғаннан кейін қайтыс болған азаматтың мүлкі алынған банктен алған қарыз ақшадан құны артық болса, мұра қабылдаған мұрагер оның несиесін өтеуге тиісті болады. Егер құны одан төмен болса, оған банк міндеттемені жүктей алмайды. Бірақ әрбір жағдайда да ол мұра қабылдап алған мұрагер өз еркімен келіспеген жағдайда барлығы сот арқылы жүзеге асырылады. Иә, қарызды өтеу парыз. Егер банктің алдындағы борыш өтелмесе, олар істі коллекторлық компанияларға сату ықтимал. Бұл цессия деп аталады. Дегенмен де банк мұндай әрекет жасамас бұрын несие алушыға ескертуі керек.